қызылордада да 16 жастағы қызды қорлап жездекшелікпен айналысуға мәжбүрледі күдікпен оның сыныптастары ұсталды жаға сатарлық жағдай туралы немалчей қорының өкілдері мәлімдеді қор жетекшісі дина Таңсарының сөзінше сыныптастары бір үйдің жалғыз қызын тұншықтырып есірткалуға алуға сондай ақ құрбыларын арнайы сайтқа тіркеп жезөкшелік қызмет көрсетуге мәжбүрлеген өкінішке орай дәл осындай бұзақылар тобы шымкент қаласы мен түркістан алматы шығыс қазақстан облыстарында да анықталған алайда адам тағдырымен ойнаған жеткіншектерге әзірге қатаң жаза болмай тұр дейді қорының басшысы